Тағы да қазақ тілі мәселесіне келетін болсақ, бүгінде біздің тіліміз ғылым мен білімнің интернеттің тіліне айналды. Қазақ тілінде білім алатындардың саны жыл өткен сайын көбейіп келеді. Еліміз бойынша мемлекеттік тілді оқытатын 57 орталық жұмыс істейді. Одан мыңдаған азаматтар қазақ тілін үйреніп шықты, әлде де үйренуде. Былтырға қарағанда биыл қазақ тілін білемін деген өзге жұрттың өкілдерінің саны 10%-ке өсті. Бұл да біраз жайттан бізге хабар берді. Тек соңғы үш жылда мемлекеттік тілді дамытуға республика бойынша 10 миллиард теңге жұмсалды. Енді ешкім өзгерте алмайтын бір ақиқат бар. Ана тіліміз мәңгілік елімізбен бірге мәңгілік тіл болды. Бұл мәселені даудың тақырыбы емес, ұлттың ұйтқысы ете білгеніміз жөн. Біздің тіліміз мемлекеттің барлық жүйесінде қолданылу үшін, барлық жерде керек болу үшін біз өзімізді өзіміз қамшылауымыз керек. Өзіміз атсалысуымыз керек соған.